саламатсыздар ма құрметті ұстаздар әріптестер қазір сіздерге онлайн мектеп білім беру платформасында тоқсандық бағаны қалай қою керектігін көрсетемін ол үшін онлайн мектепке кіресіздер гуглдан сөйтіп мектеп әкімшілігі берген логин пароль арқылы кіргеннен кейін онлайн мектеп міне осыны басамыз осы жерде журнал журнал деген тұр иә осы журналға кіреміз одан кейін мына жерде өзіңіздің аты жөніңіз тұрады мысалы үшін осылай өзіңіздің аты жөніңіз тұрады соның жанында үш сызық осы үш сызықты басамыз сіздер осы 2022-2023 жылдағы бірінші тоқсан дегенге 90 бағаларды қоюларыңыз керек болса міне бірінші тоқсанды басасыздар енді басылды енді өзіңіздің сабақ беретін классыңызға міне жетінші а классы кіреміз осы классқа мінекей осы көзді басып кіреміз алгебра геометриядан сабақ бергеннен кейін алгебраны ашып кірейік енді осы жерде қорытынды бағаны көрсету деген тұр иә осы жерге птышка қойсақ міне қорытынды бағалар шығады яғни мен алдын бұл жерге тоқсандық бірінші тоқсанның бағаларын қойып қойдым міне көрдіңіздер ма қорытынды бағаны көрсету арқылы көріп жатырмыз ал енді сіздер көбіңіз қоймаған болсаңыздар мен мына жердегі сызықты басайын үш сызықты енді екінші тоқсанды ашайық әлі екінші тоқсан біткен жоқ қой бірақ бірінші тоқсанға баға қоятын да дәл осылай істейсіз мысал мысалы үшін екінші тоқсанды ашамыз осы жерде міне өзіміздің сабақ беретін классымыз ашылады мына көзшені басамыз одан кейін қорытындыны көрсету дегенді басамыз міне қорытынды көрсету дегенді да фишка қойғаннан кейін міне оқушылардың қорытынды бағасы бағасы шығады яғни тоқсандық бағалары осы жерге сіздер күнделік кезетте қойған қорытынды тоқсандық бағаны осы жерге әкеіп қоясыздар мысалы үшін бірінші оқушыны сіз не шықты төрт шықса төртті қоясыз бес шықса бесті қойып бағалардың бәрін қойып шыққаннан кейін нақты ә, дұрыс қойдыңыз ба бағаларын бір көріп тексеріп шығасыз егер барлығы ойдағыдай дұрыс қойылса бағаларыңыз күнделік кезетте күнделік кзе дегенді аласыз ғой бірінші тоқсанда өйткені сіз бірінші тоқсанда бағаның бәрін күнделік жүргіздіңіз дұрыс па әріптес енді сол күнделік kзеттегі бағаларыңыз тура осы жерге дұрыс әкеліп түсірдіңіз бе соны көру үшін сіз біртіндеп көріп шығыңыз дұрыс екеніне көз жеткізгеннен кейін тоқсанды аяқтау дегенді бассаңыз бұл бағалардың бәрі сақталып қалады бұл бағалардың бәрі сақталып қалады ал күнделікті сабаққа қалай баға қою керектігін мен алдыңғы сабақтарда көрсеткен болатынмын мінекей бүгінге осы яғни бірінші тоқсанға қойғыңыз келсе бірінші тоқсанды басасыз өзіңіздің сабақ беретін класыңызға кіресіз одан кейін қорытындыны көрсету дегенді басасыз және оқушылардың аты жөні шығады осы жерге бағаларды әкеп қоясыз ең соңында сақтайсыз болды бұл жерде енді бір көріп алсаңыздар түсінуге болады деген ойдамын енді осы видео пайдалы болса сіздерге арнаға жазылып пікір жазып лайк басып осы арнаның дамуына үлес қоссаңыздар рахмет көп ерекше алғысымды айтамын сау болыңыздар